Сәлем достар, сіздермен бірге Алихан Про. Енді мен бүгін Майнкрафттағы топ 3 күшті модтарды көрсетемін. Онда кеттік достар. Міне енді достар, қазір мен деген осы бірінші модты көрсетемін. Бұл мод кішіреткіш деп аталады. Бұл енді модта кішірейтуге болады достар. Бұлай кішірейту керек бұл модта. Қараңыздар, бұлай. Любой затты жасаймыз. Мысалы, бұлай әне. Несе бұлай. Әне, енді біз қазір бұлай атсақ, қазір кішірею басталады. Әне, кішірею деп жазылды. Қазір енді кішірейіп. Күтейік достар. Міне осылай кішірейеді достар. Сіздер де бұл модты скачать етіп алыңыздар. Кетірайық достар. Міне осылай кішірейіп. Зависать етті жарайды. Біз жасаған зат осылай кішірейіп кетеді достар. Міне осылай. Жарайды. Осылай кішірейтсе болады бұл модта. Міне осылай. Ой, тұтанаудың бір басқа блокқа ауысып кетті. Неменеге? Ал жарайды. Бұл модты сіздер де скачать етіп алыңыздар. Ссылка в описании. Онда келесі модқа көшейік достар. Кеттік. Ал міне достар, бізде келесі мод. Бұл енді осындай карьер деп аталады, немесе дрей. Енді ода біз осылай қазаламыз. Я достар, қазаламыз. Ой, осылай жаза береді. Жарайды. Ал онда тағы да біз нүкшеге қоямыз да сол дрейді. Оны мына жерден тапса болады. Міне. Осы жерде дрейді, әне. Осылай тұрады. Біз оны қоямыз да осылай. Сосын бір баққа бір бәлелер шығады, мына жерде бір жазулар түсінікті. Сол жазулар жеп көрем, ал жарайды. Ой. Сота мен жүрамай қалым жанар. Зависать еткен. Енді бізге оны қосу үшін бізге осындай көмір блок керек. Оны енді біз мына жерден таба аламыз. Әне осы жерде тұр ол. Біз оны бұлай басып тұтап тұрамыз да әне. Сосын қосу үшін бізден shift басамыз да тарн 10. Ай, қатты зависать етеді тағы да. Ал жарайды, күтейік. Бәрін өшірдім. Осақ қазын ба сен? Ай, олардан осылай қазу үшін ұзақ уақыт керек. Бірақ мен осы сотты қатты зависать етеді. Мүмкін сіздердікі зависать ететін шығар. Сіздерде бұл деген тез бол мүмкін. Я, солай. Бірақ еще бір тағы да осындай заттар давап етеді бізге бір түрлі осы. 3 блок. Бұны мен білмеймін неменеге жасағанын, сол үшеуін. Әне, осылай. Бірақ осы мынау бір түрлі. Неге керек екен мен осы екеуін білмеймін. Мынаны да білмеймін. Одай кәдімгі дрейк сияқты бұлақ істемейді. Арнау қойылады. Ой, тағы ма? Я, жарайды. Не? Ал жарайды, бұл мод маған ұнамайды кішкене, бірақ сіздерге соткаларыңыз зависать етпейтін шығар. Сіздерде нормальный істейтін шығар, жарайды. Онда келесі модқа көшейік. Бұл мод ссылка в описании, сіздер де скачать етіп алыңыздар. Онда келесі модқа көшейік. Кеттік. Бұл осындай соңғы мод. Бұл модта осындай мынандай мод. Бұл модтың аты Мир после
апокалипсисі осындай көрінеді. Бізге осындай заттар да бар сөйтіп. Бір мобтар, монстрлар еще, улы бір жидек, тамақтар бір түрлі жылып кеткен. Жұмыртқа. Сонда ол неге керек мына үшеуі? Білмеймін, неге мынау да жарайды достар. Мына мобтарды өздеріңіз көресіздер. Әйтпесе мен жасасам, ойын қатты зависать етеді. Сосын мен оларды жасамайым, бірақ біреуін жасаса болады. Мысал мынаны, міне. Бұл мысал скелет осындай. Әне, қалған мобтарды өздеріңіз көресіздер. Әне, осындай бір скелет қызық. Еще өледі, и так өлі болса да. Бір түрлі. Бұл мод маған ұнады, бірақ қатты зависать етеді. Мына жерден бір көп жазулар шығып, бұл сияқты. Мүмкін сіздердің соткаларын зависать ететін шығар. Сіздер өздеріңіз көресіздер. Тағы да бұл модта шөптің түсі өзгеріп кетеді, еще судыкі. Су осындай, міне. Сонда осындай апокалипсистан кейін әлем. Иә, достар, осындай. Аспанның түсі өзгеріп кетті осылай. Міне, осындай бір модтар болды бүгінгі видеода. Топ 3 күшті модтар. Ал жарайды, достар. Видео ұнаса лайк басыңыздар, каналыма жазылыңыздар, каналыма жазылыңыздар деп 2 рет айтушы еді, жарайды. Лайк басыңыздар, каналыма жазылыңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Тағы да осы видеодағы модтарды сіздер де скачать етіп алыңыздар. Бүкіл модтарға ссылка в описании. Онда сау болыңыздар, достар.